Жақында елімізде малды тіріде экспорттауға уақытша тыйым салынды. Бұл шешімді солтүстік қазақстандық кәсіпкерлер бір ауыздан қолдап отыр. Мәселен, 20 жылдан бері қазақтың ақбас сиырын көбейтіп келе жатқан білікті шаруа Сейілбек Махметов. Ірі қара етін өзімізде өңдеп, сыртқа дайын өнім ретінде шығарған әлдеқайда тиімді деп санайды. Тақырыпты Бердімұрат Баймұқан тарқатады. Солтүстік қазақстандық кәсіпкер Сейілбек Махметов 20 жылдан бері мал шаруашылығымен айналысады. Қазір қорасында 1500-ге тарта ірі қара бар. Асырап отырған асыл тұқымдылардың барлығы қазақтың ақбас сиырлары. Бұлар солтүстіктің қытымыр қысына төзімді келеді, әрі өнімділігі де шетелден әкелініп жатқан сиырлармен бірдей. Бұлар суыққа төзімді, тамақты өте жақсы жейді. Шөп болсын, жем болсын, басқа нелер болсын, корымдар түгел жақсы жейді. Сонсын бұлардың өсімі оңды. Сөт көсіне 850-900 грамнан привес береді. Сондықтан бір жылғы бұзауларың, бір жылғы енді бұзаудан тайшаға ауысады ғой, олар 250-ден 270, почти 300 килограммға дейін өседі. Қазіргі күні елімізде ет өңдейтін кәсіпорындардың көбісі толық қуатта жұмыс істей алмай жатыр. Мұндағы басты себеп шикізаттың тапшылығы. Өйткені қазақстандық ірі қаралар жаппай шет мемлекеттерге сатылып жатыр. Сол себепті Қазақстан Республикасының ауыл шаруашылығы министрлігі алдағы уақытта мал экспортын тоқтатпақ. Бұл болашақта отандық кәсіпорындарды сапалы шикізатпен қамтып, дайын өнімнің экспортын арттыруға мүмкіндік береді. Фирма Бабық Бұрлық серіктестігінің директоры Сейілбек Махметов те бұл өзгерісті толықтай қолдаймын дейді. Оның айтуынша, малдарды сыртқа тірідей өткізген тиімсіз. Мынау тірідей әкеткен жас молодняктарды әкетеді ғой. Оның ішінде 50% қашарлар. Қашарлар ертеңгі болатын сиырлар. Сондықтан олар бізде төлдемей, басқа мемлекеттерде төлдеп, олар ол жақта өздеріне жұмыс орнын ашып, өздерінің анау өсіріп әрмен қарай, өздеріне жұмыскерлеріне жұмыс тауып, әрмен қарай өткізуге тырысып жатыр. Солтүстік қазақстандық кәсіпкер елімізде ет өңдеуге басымдық беру қажет дейді. Ол үшін мал санын арттырып, ет өңдейтін кәсіпорындар ашқан жөн деп санайды. Бар мәселе мынау, орысша айтқанда маточный поголовье дейді ғой, сол өзімізде қалу керек қой, әрмен қарай оны өсіру керек. Биылдан бастап ақырын переработкаға көшу керек, өзіміздің продуктыны өзіміз дайындап шығарған сол жөнбе деп ойлаймыз. Кәсіпкер өзі де бүгінге дейін сырт мемлекетке мал сатып көрмедім дейді. Бағып отырған ірі қараларының барлығын еліміздің солтүстік аймағындағы кәсіпорындарға өткізеді екен. Жалпы Айыртау ауданында 76 шаруашылық бар. Қазіргі күні фермаларда 7500-нан аса ірі қара мал өсіріліп жатыр. Бердімұрат Баймұқан, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.